Оңтүстік Қазақстан облысының Отырар ауданында 5 бірдей әлеуметтік нысан пайдалануға берілді. Оның төртеуі аудандық бюджет есебінен салынып отыр. Жаңа мәдениет үйлері мен балабақшадан бөлек арнай жасалған әлеуметтік картаға байланысты. Жыл соңына дейін тағы бірнеше нысанның құрылысы аяқталмақ. Көкмардан ауылында 5000-нан астам халық тұрады. Бұрын жұрт мәдени шаралар өткізу үшін ауыл мектебінің акт залына жүгіретін еді. Енді міне 75 орынды еңселі ғимарат тұрғындар қуанышына айналды. Нысанды салуға аудандық бюджеттен 36 миллион теңге бөлінген. Тап осындай мәдениет үйлері тағы екі ауылда іске қосылды. Маяғым ауылындағы мәдениет ошағына қазақтың талантты композиторы, осы жердің тумасы Мыңжасар Маңғытаевтың есімі берілді. Мына ауылымыздың маяғымнан сол кісінің есімі мәдениет үйін беріп жатқанына өте қуаныштымыз. Халқымыз осындай ардақты ағаларымызды сыйлаған, рахмет. Ал Аққым ауылындағы 50 орынды балабақша бүлдіршіндер үшін ғана емес, олардың ата-аналарына да зор қуаныш сыйлады. Жер еміп, мал өсіріп отырған халықтың ұрпағына сапалы тәрбие беру үшін мұнда жан-жақты мүмкіндік жасалған. Бұл нысанда аудандық бюджеттен салынған, оған 107 миллион теңге бөлініпті. Аудан орталығы Шәуілдірдің іргесіндегі жаңа тұрғын үй қолжетімді баспана 2020 бағдарламасы бойынша бой көтеріп отыр. Баспана кезегіне тұрғаныма 2007 жылы май айында тұрған едім. Мінекей аңсаған арманымызға жетіп, мына президент мырзаның арқасында мінекей осындай мына балаларымызға үй беріп, төрт семья бір үйде тұрдық, 25-тей адамдар деген. Қуанышымда шек жоқ менің. Ана ретінде айтар едім, алғысым мол. Базаргүл апай сияқты тұрғын үйге мұқтаж тағы 17 адам баспанаға қол жеткізді. Оны салуға республикалық бюджеттен 96 миллион теңге бөлінген. Бізде кезекте 300 адам тұр. Тағы да 10 үй салсақ, соның түбегейлі шешілетін болады бұл. Жаңағы осы бағдарлама бойынша 300 орын, бүгін 18 пәтерін тапсырдық. Тағы да 180 пәтер болады келесі үйлерде. Оған дейін тағы да біз жаңа мөлтек ауданының құрылысын бастаймыз. Жыл соңына дейін тағы екі балабақша бой көтеріп, келесі жылда халыққа қажетті нысандар құрылысы жалғаса бермек. Ауданда түйткілді мәселелер де жоқ емес. Аққым ауылына баратын жолды күрделі жөндеу, барлық ауылдарды сапалы ауыз сумен қамту сияқты міндеттер арнайы жасалған әлеуметтік карта бойынша біртіндеп шешімін таба береді, дейді жергілікті биліктегілер. Болат Көгенайұлы, Нұрмахан Мұсатов, оңтүстік Қазақстан облысы Отырар ауданынан.